Әрбір ұшақ бұл қиын әрі күрделі машина, ал оларды басқаратын ұшқыштар болса өз мамандықтарының нағыз шеберлері. Бүгінгі біздің конкретик айдарымызда біз сіздерге ұшақтар және оларды басқаратын адамдар жайында қызықты 10 фактінің топтамасын жасадық. Аэрофобия ауруына ұшыраған жандардың құлағына алтын сырға. Әуе транспорты әлемдегі ең қауіпсіз транспорттың түрі. Керісінше көлікпен немесе басқа транспортпен келе жатып қатерге ұшырау мүмкіндігі әлдеқайда жоғары. Сонымен қатар әуе транспорты кеңінен таралғандардың бірі болып табылады. Әлем бойынша әрбір 3 секунд сайын бір ұшақ жерге аман-есен қонып жатады. Ұшып бара жатқан ұшақтың есігін ашу қауіпті ме? Әрине қауіпті. Бірақ есікті ашу мүмкін емес. Себебі ұшу барысында ұшақтың есігі адам күші жетпес қысымның астында болады. Егер ішіп алған біреу ұшақтың есігін ашамын деп жатса, еш алаңдамасаңыз болады. Ұшқыштар көбінесе жоғары биіктікте ұшуды жөн көреді. Себебі бұл қауіпсіз, жолаушылар үшін жайлы және жанармайды жақсы үнемдеуге көмектеседі. Төтенше жағдай туындаса, жоғары биіктікте ұшып келе жатқан ұшқыштардың сол жағдайдан шығуға деген уақыты әлде қайда көбірек. Егер ұшақтың қозғалтқышы істен шықса, уайымдаудың қажеті жоқ. Себебі істен шыққанның өзінде олар авторотация режимінде жұмыс істейді. Бұл дегеніміз қарама-қарсы соққан жел ротордың айналуына көмектеседі. Соның арқасында ұшақ 100 км-ден астам ары қашықтыққа дейін қалықтап, жақын арадағы әуежайға қонуына мүмкіндік береді. Әдетте апат болған жағдайда ғана ашылатын қара жәшіктің сыртында Flight Recorder Do Not Open жазу құрылғысы ашуға болмайды жазуы жазылған. 2010 жылы Дэвид Уоррен қайтыс болған кезде, оның табытының жанына Flight Recorder Inventor Do Not Open жазу құрылғысын ойлап табушы ашуға болмайды сөздері жазылған. Ең үлкен жүк тасымалдауға арналған ұшақ Антонов 225. Ұшу барысында ұшақтың салмағы 650 тоннаға дейін жетеді. Ең үлкен адам тасымалдауға арналған ұшақ Airbus 380. Бір ғана сапардың өзінде 853 адамды тасымалдай алады. Қызықты факт. Үлкен ұшақтар құрлық аралық сапарда Формула 1 болидтеріне бір жылға жететін жанармайды жұмсайды. Boeing 767 ұшағы шамамен 3 миллионға жуық бөлшектермен жабдықталған. Олардың барлығы жер шарының әр жерінде жасалады. Мысалы, ұшақтың корпусы Жапонияда, қанаттары Калифорнияда, ал дөңгелектері Италияда. Ең алыс және үзіліссіз болған ұшу алыстығы 18600 км-ді құрайды. Сол сапардағы бас ұшқыштың рөлін әйел адам атқарған. Айтпақшы, басқа маман иелеріне қарағанда, жолаушылар стюардессаларға жиі ғашық болады екен. Біздің бүгінгі конкретик айдарымыз осымен аяқталды. Егер бұл видео сізге ұнаса, лайк басып, каналға жазылуды ұмытпаймыз. Ал қазірше сіздерге топ 5 экстремалды және қауіпті спорт түрлері шығарылымын және Үндістан жайында жасаған шығарылымды қарауға кеңес беремін.